Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Эфирде таңғы ас айдары. Мерекелік көңіл күймен таңғы ас әзірлеуге дайынсыздар ма? Мен де дайынмын. Ал біз бүгін ірімшікке батырылған жүзім дайындаймыз. Олай болса, кеттік! Ал ол үшін бізге бір уыс күнжіт, бір уыс пісте, ерітілген ірімшік және қызыл жоғары сұрыпты жүзім керек. Жүзімнің сырты жуылып және кептірілген болу керек. Олай болса, бастаймыз. Алдымен табаны отқа қойып, оттың астын қосамыз, бір уыс күнжітті табаға саламыз, май қоспаймыз, бір-екі рет араластырып қояйын, сәл-сәл қызарып, күнжіттің түсі өзгеру керек. Ал күнжіт табада қуырылып жатқан кезде блендерді аласыз, қақпағын ашасыз, ішіне пістен саласыз. Таңертең ұйықтап жатқан адамның жек көретін, ал менің жақсы көретін дыбысым ол блендердің дыбысы. Кеттік! Міне, қандай бес аспап аспазмын. Бір қолымда блендер, бір қолымда таба. Көңілді. Міне, блендердағы пісте дайын болды. Күнжітті піскен сияқты. Ыдысқа аударайын. Енді мұқият болыңыздар. Меніңше, кез келген үйдің ас бөлмесінен мынандай таяқшалар табылады. Жүзімді алып, таяқшаны тығамыз, ірімшікке аунатамыз, міне. Ірімшіктен соң, күнжітке аунатамыз. Ірімшік жағылған жүзімнің бір түрі дайын. Тәрелкеге қоямыз. Екінші түрін қазір көресіздер. Таяққа тығамыз, ірімшікке аунатамыз. Және блендерде ұсақталған пістеге аунатамыз. Мінекей, өте әдемі керемет таңғы ас десек те болады, керемет тоқ басар десек те болады, қонаққа да ұялмай қоюға болады. Үйіңізге келген адам сізді мақтап кетеді. Не деген мұй, не деген ақыл, не деген ой, не деген фантазия. Жүзімді ірімшікке және күнжітке аунату деген кез келген адам ойына келе бермейді. Қараңыздыр, қандай әдемі. Өте керемет дәмді десерт. Осылай жалғастыра береміз. Қараңыздыр, қандай керемет. Кез келген жаңа жылдық дастарханның сәнін келтіретін тағам. Құрметті көрермендер, мынадай көздің жауын алатын сондай керемет дәмді әрі әдемі тағамды тек қана мерекенің қарсаңында емес, күнде дайындап жеңіздер. Оны айтқан мен, Бауыржан Орда, астарыңыз дәмді болсын.